Батыс Қазақстан облысында ішкі істер департаментінің екі бірдей лауазымды қызметкері пара алды деген күдікпен қамауға алынды. Қос полицей контрабандалық тауарды шекарадан алып өтпек болған азаматтың қылмысын жасырып қалуға тырысқан. Сол үшін пара алған. Браконьер маусым айында Қазталов ауданының аумағынан 9 тоннадан астам шаянды заңсыз тасымалдау кезінде шекарашылардың қолына түскен. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, ол ішкі істер департаментінің тергеу басқармасына тапсырылды. Оларды бірлемек болған сақшылар енді заң алдында жауап беретін болады. По данному факту сейчас нами проводится служебное расследование. Қазір облыстық ішкі істер департаменті табиғат қорғау полициясы бөлімінің басшысы Қазғалиев пен тергеу басқармасы басшысының орынбасары Мұхтаровқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Біз сыбайлас жемқорлыққа жол беретін қызметкерлерімізді лауазым мен шеніне қарамастан қатаң жазалайтын боламыз.